Эфирде Түркістан Ньюс бағдарламасы, армысыздар жүргізушісі мен Бағлан Байкобек қызы. Тұрғындары ең тығыз және демографиялық өсімі жоғары округте кәсіптік салада қарқын алған. Жыл басынан бері экспортқа шығаратын еттің көлемі 3,5 мың тоннаға жеткен. Яғни өткен жылдың тиісті кезегімен салыстырғанда 500 тоннаға артық. Қай жер десеңіз, бұл Сайрам ауданына қарасты Қарабұлақ ауылдық округі. 2,5 жыл бұрын жергілікті жердің әкімдік тізгінін ұстаған азамат жұмыссыздықты жойып, заңсыз әрекет жасағандардың жолын кескен. Қазіргі таңда округте көші-қон бағдарламасының жүзеге асу көрсеткіші де жоғары. Қарабұлақ ауыл елді мекені өте үлкен, халық санынан көп, Қазақстан Республикасы бойынша ең үлкен ауыл округ деп айтсақ та болады. Енді президентіміз айтып отырған жаңа халықтың әл-ауқатын көтеру бойынша атқарып жатқан жұмыстарымыз да аз емес. Но дегенмен Қарабұлақ ауыл округінде біраз жұмыстар атқарылып, барлығы енді халықтың жағдайын жақсарту, жаңағы тұрмыс деңгейін, жүріп тұруын, басқасын бәрін ол келіп қаржыға тіреледі. Мысалға жол істеу, тротуар істеу, баса қылу дегендей. Енді жалпы айтатын болсақ, қазір бірінші кезекте бізге Қарабұлақ ауылының тұрғындарын ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі. Қарабұлақ ауылы округінде бүгінгі таңда таза ауыз сумен 100% қамтылғанмен, бірақ та ол құдық скважиналармен, жекеменшік скважиналармен 5 сағаттық, 6 сағаттық сумен шектеліп отырмыз қазір. 1-2 сағат су беретін жерлеріміз де бар. Сондықтан қазір бүгінгі таңда президентіміз қолдауымен бүгін осы жылда облыстық мәслихатта қарап, жаңағы 9,5 миллиард теңгелік ауыл округінің бекітілген су ұңғымаларын жаңадан тарту несін сараптамадан өткізіп, 9,5 миллиард теңге болып шықты. Оның бастапқы 500 миллион теңгесін облыс қойып берді. Қалған енді 1 миллиард теңгесін республикадан күтіп отырмыз. Егер ол беретін болса, осы келе жатқан жылы полностью Қарабұлақ ауылы округіне таза халықты таза сумен қамтамасыз ету бойынша су қазу жұмыстары жүргізіледі. Одан бөлек енді мынау мектептерге көңіл бөліп отырмыз. Мына Қарабұлақ ауылы округінде жалпы бір шама жаңа мектептеріміз бар. Салынған дегенмен де Жамбыл атындағы мектебіміз бар. Ол да жаңағы оқушылардың жақсы білім алу, жақсы сапалы жерде оқу, жарық не оқу бағдарламасы сәйкес жаңағы мектеп құрылысын жүргізуге өткізіп қойдық. Ол енді келесі жылға жобалап отырмыз мектеп салуды. Одан басқа енді халықтың жағдайына жалпы бізде Қарабұлақ ауылы округінде өзін өзімен жұмыспен қамтыған халық деп айтуға болады. Енді фабрика, завод нелер жоқ, бірақ та халық диқаншылықпен, шаруашылықпен жұмыс айланып келеді. Оларға жалпы айтқанда жағдайларын жасап отырған жерлеріміз бар жалпы. Енді бағдарламаға сәйкес бір шама тірліктерін тағы да қосымша атқарамыз. Қарабұлақ ауылы округінің бас жоспарын бүгінгі таңда жаңартып отырмыз. Ол мен әкім болғанға дейін бекітілген бас жоспар бар еді, бірақ ол бас жоспарда біраз кемшіліктер орын алған. Атап айтатын болсақ, мынау өнеркәсіп орны аймағын жобалап отырмыз. Ол жерге мысалға қазір бүгінгі таңда Қарабұлақ ауылы округінде мал сою алаңдары бар. Солар енді елді мекеннің ішіне қап кеткен, сол елді мекеннің ішінен шығару. Өндірістік аймаққа шығару. Өндірістік аймақтың бас жоспарда жобалап отырмыз. Ол елді мекеннің сыртында орналасады және ол өндірістік аймаққа осы әлеуетті 2000-3000 мал бағып жатқан азаматтарымыз сол жаққа шығару, одан кейін жаңағы мал сою алаңдарын шығару. Олар да жаңағы жер телімдерін сұрап жатыр бізден. Егер сол өндірістік аймақ дайындайтын болсақ, соған қарай жіберу. Енді оған қоса өндірістік аймаққа, егер өндірістік аймақ дайындайтын болсақ, бізде қазір мысалға шикізат дейміз ғой, бізде сүт өнім жеткілікті, ет өнім жеткілікті, мысалға картошка, бидай дегенде жеткілікті. Соларын мысалға ет өнімін консервілеу, консерван тушенка дейміз ғой мысалға айтқанда. Қазір тек қана біз дайын етті соямыз,
Қазақстан Республикасының барлық жеріне и Өзбекстан Республикасына экспорттау. Одан басқа ештеңе істемейміз. Былайша айтқанда. Сондықтан енді біз жаңағы өндірістік аймақ салатын болсақ, ол жерге біз кәсіпкерлерін, біраз кәсіпкерлерін шақырдық. Кәсіпкерлер келіп отыр, бірақ ол өндірістік аймақ болмаса, біз саламаймыз дейді. Өткен өндірістік аймақ болса, ол жердегі налогы да төмен болады, олардың төлейтін жаңағы салықтар да төмен болады, олардың электр освещениесі де жаңағыдай төмен бағамен төленеді, газы да төмен бағамен төленеді. Сондықтан ол жерлерге жаңағы кәсіпкерлер тарту ыңғайлы болады. Бірінші кезекте сол егер кәсіпкерлерін тартатын болсақ, уже ол жерде халыққа жұмыс орны ашылды деген сөз. Жаңадан жұмыс орындары ашылады. И халықтың өндіріп атқан өнімі, мысалға Қарабақтан қазір жылына 15 мың тоннадан артық сүт шығады. Да, сиыр ұстайды, әр үйде 2-3 сиыр бар. Да, сиырдың сүті қазір мына өз көрші ауылымыз, Ақсукент ауылы өкірінде Емир кіші бір цех дейміз ғой, Емир зауыты бар, соған цехы, соған өткіземіз. Ал енді ол өзімізде болса, мысалға, ол тіптен жақсы болады. И халыққа да жұмыс көрініп бар. Ол мысалға завод сүтті қабылдамай қояды, заводмен ортада тағы бір дәлдәл бар, ол дәлдәл сүтті алмай қояды, а азаматтардың үйіне сүт қап кетеді. Сондықтан егер өзімізде молочный изделия дейміз ғой, сүттің қайта өңдеу цехтары құрылса, ол тіптен халықтың жағдайын тағы да жақсартуға ол көмектескен боламыз. И шұжық зауыттың колбасын цех дейміз. Мысалы ет өнім көп, колбасын цех жоқ. Егер сол өнеркәсіп аймағын ашатын болсақ, ол халықтың біраз тұрмыс деңгейін арттыруға және азаматтардың жаңағы шығарып атқан шикізаттарының бәрін бағалы құнға сатуға және оны дер кезінде сатуға ыңғайлы болады. Оның өзі халықтың әл-ауқатын көтеруге біраз көмектеседі. Әрине бұл жоспар. Жоспар. Жоспар жүзеге асыру үшін қандай жұмыс жасалады? Қазір бүгінгі таңда жоспар жүзеге нақты асыру үшін Қарабұлақ ауылы өкірінің бас жоспарын қайта жоспарлауға 45 миллион теңге аудан бюджетінен бөлініп, конкурс өткізіліп, жеңімпаз анықталып, бүгінгі таңда жұмыс басталып кетті. Қарабұлақ ауылы өкірінің бүкіл аймағын топосъемка түсіріп, ары қарай жаңағы өндірістік аймақта нақтылап, анықтап, жаңағы бас жоспарға сәйкес бекітіледі. Келесі жылдан бастап ол жүзеге аса бастайды. Ол бір ғана бізде емес, Қарабұлақ ауылы өкірігі, Арыс ауылы өкірігінде 500 гектар жоспарланып отыр, Қарасу ауылы өкірігінде жоспарланып отыр. Соған қоса бізде де 156 гектар жоспарлап отырмыз. Қай жылға дейін? 2025-ке дейін бас жоспарымыз бітсе, жаңағы өндірістік аймақты бекітіп алатын болсақ, 2026 жылға күні кеше ғана ауданымыз әкімі Арман Сәбитұлы, облыс әкімі Дархан Амангелдіұлының қасында сол Қарабұлақ ауылы өкірігінің алдағы уақытта даму жоспарын баяндап, сол жерде нақтылы келісіліп бекітілді. Егер де сіздер жер телімдерін нақтыласаңыздар, бас жоспарға сәйкес бекітсеңіздер, 2025 жылға мен ол жердің инфрақұрылымына ақша бөліп беремін деді. Ақша бөліп беретін 2025-те бітетін болса, 25-тің аяқ жағында өзі біз инвесторларға жерін ұсына аламыз. Енді өткен жылмен салыстырғанда деңгейі бір қалыпты деп айтсақ та болады. Енді оншалықты жоғары өндірген жоқпыз. Себебі бізде жер көлемі бір қалыпты, жер көлемі көбейген жоқ, азайған жоқ. Одан кейін бұл жерде өнім суға да байланысты ғой, ағын суға. Мысалға қазір президентіміз тапсырмасына сәйкес, қазір бәрі ағын судың бойында болса да, бәрі соны үнемдеу технологиясы бойынша жұмыс жасауға бейімделіп жатырмыз халықты. Бәрін соған тартып жатырмыз. Өткені халқымыз дайын, жаңағы программа жүзеге асу керек еді көктем уақытысында. Енді кейбір өңірлерімізге су басып кетуіне байланысты ол программа сәл тоқтап қалды, ақша бөлінуі несі. Бірақ та ниет білдірген азаматтарымыз өте көп. Жаңағы су үнемдеу технологиясы бойынша енді субсидиялау 50-60%-ға дейін барады деді ғой. Соны субсидиялап, ары қарай жаңағы өнеркәсіп, жаңағы ауыл шаруашылығы саласы бойынша өнімді жоғары алу. Егер де біз қазір бір өнім алып жатырмыз, сулы жерлерімізді екі өнім алып жатырмыз, былайша айтқанда. Егер де біз толықтай суды үнемдеу технологиясына өтетін болсақ, онда біз екі өнім көктемнен күзге дейін, жаңағы үш өнімге дейін алуға болады. Өткені су үнемі технологиясы істеп тұр, әрқашанда су бар жерде
дихан адам қорқпай диханшылықпен айналысады. Қазір бізде өткен жылғы жеткізген жетістіктерімізден аса маңызды асып кеткен жоқпыз, соның төңірегіндеміз, бірақ төмендеген жоқпыз. Картоп жағынан болсын, сәбіз болсын, жағы ет жағынан болсын, енді ауыл шаруашылығы болғаннан кәсіптік жағынан ғой жалпы. Сол жағынан біз аудандарда көш бастап жүрген ауылдардың біріміз. Экспортқа шыққан өнім көлемі өткен жылы 3000 тонна ет болса, бізде тек қана ет шығады экспортқа. Биыл 3,5 мың тонна болды. 500 тоннаға өнім артты. Енді қазір білесіздер, Өзбекстан Республикасына тірілей мал шығару жоқ. Ол өте жаңағы асыл тұқымдылар шығып кете бергеннен кейін хабарларыңыз бар, оны қысқартып тастады да, тек қана ет болып шығады. Қазір биылға сол 8 айлыққа 3,5 мың тонна ет экспорттап отырмыз. Биылға ашығын айту керек, грант алып кәсіп бастағандар жоқ. Өткені гранттың өзіге ақша бөлінген жоқ. Жалпы айтқанда облыстан біздің Сайрам ауданында жалпы өте халық тығыз орналасқан халық. Бір гранттың орнына 30 адам былай тіркеліп тұр ғой жалпы айтқанда. Енді оның ең несі жаңағы гранттарын кімдерге беріп жатыр? Аз қамтылған отбасылардың ішінен шыққан, онша жаңағы мүмкіндігі шектеулі бар азаматтарға көбірек көңіл бөліп соларға неғып жатыр. Енді қазір биылғы 24-ші жылға бізде жаңағы өткен жылы алып грант алып жұмыс бастаған азаматтарымыз бар, бірақ биылғы грант алып азаматтарымыз жұмыс бастаған жоқ. Кәсіпкерлердің саны артып келе жатыр деп айта аласыз ба? Иә, артып келе жатыр. Кәсіпкерлер болғанда енді Қарабақ ауыл округінде айта алам, себебі мысалға больницалар, жеке клиникалар соғылып жатыр. Мысалға өткен жылы бір мектеп, бір клиника соғылған болса, жеке кәсіпкерлерін ол. Биылға тағы да бір мектеп, екі клиника қосып соғылды. Оның өзі мысалға кәсіпкерлікті, кәсіпкер азаматтарымыз көбейіп жатыр деп айтуға болады. Жұмыссыздықтың деңгейін төмендетіп алдыңыз ба? Жұмыссыздықтың деңгейі енді ол республика бойынша, жалпы облыс бойынша, аудан бойынша бірінші кезектегі проблема ғой былайша айтқанда. Ол менде де ауылымда да жоқ деп айтпаймын, өйткені халық саны көп болғандықтан бізде де жұмыссыздық деңгейі бар. Енді завод болмағаннан кейін, фабрика болмағаннан кейін ауыл округінде жаңағы өндірістік аймақ болып, онда арнайы жұмыс орны болмағандықтан жұмыс орны бізде болады. Бірақ халқымыз, Қарабақ ауыл округінің халқы өзін өзі жұмыспен қамтыған халық деп тағы да айта аламын. Себебі бос адам жоқ. Крестьян хозяйствосы ауыл шаруашылық мақсатында істеп жатыр. Жазда огородын егеді, шөбін орады, жоңышқасын орады, одан кейін күзге малын бағады. Былайша айтқанда бос азамат жоқ. Дегенмен де жұмыс деңгейі бос жұмыссыз деңгейі артып кетпесе де бір қалыпта өсіп кеткен жоқ. Ал әлеуметтік көмек алушылар ше? Әлеуметтік көмек жағдай төмен отбасылардан 9 отбасы бар бізде. Жаңағы қамқорлық бағдарламасында оларға кәсіпкерлер есебінен жаңағы көмек беріп жатамыз. Және биылда да мектепке жол акциясының аясында 75 балаға жаңағы әрқайсы балаға 40 мың теңгенің төңірегінде жаңағы мектеп құралдарын бәрін алып беріп кәсіпкерлер есебінен бердік. Оның ішінде 9 қамқоршы не бар. Өткен жылға қарағанда 400 отбасы жаңағы әлеуметтік көмек алатын болса, биыл 200 отбасы алады бізде. Оны неден төмендетті? Олар жаңағы өздерінің мысалға бір реттік әлеуметтік көмек алғанмен олар көбісі түсіндіру жұмысын жүргізген арқасында деп ойлаймын. Себебі біз әлеуметтік алып жатқан кезде, көмек беріп жатқан кезде үйлер сағында мен лично фейсбуктарда да басқа да көрсеңіз болады. Мен өзім жеке айланып шығам. Азаматтардың өткен комиссия төрағасы өзім жаңағы АСП алушылардың ішінде жеке жеке аралап үйлерін көріп шығам. Кейбір адамдарымызға айтамын, міне сенің мысалы әлеуметтік жағдайың төмен екен, дұрыс, а мынаның шаруашылығында жұмыс бар саған. Мына шаруашылыққа мал бағуға, немесе үйінде сиыр сауға, немесе басқа да бір шаруасына адам таппай жатыр. Сен мынаған жұмысқа кір, жалақыңды ал, мынаны есептеп көр. Екеуін салыстыратын болсаң, мысалға күйеуімен өз әйел барып істейтін болса, уже ол аз қамтылған отбасынан уже шыға бастайды. Мен өзім жеке жеке әрқайсына азаматқа түсіндіремін, бұл мемлекет тарапынан саған уақытша беріліп жатқан көмек. Сен ары қарай жағдайын жасап кетуің керек.
жағдайын жасап кету үшін мына жұмыс орын бар. Енді мемлекеттік жұмыс орын болмаса да, жекеменшік азаматтарымызға жұмыс орын жаңа айтамыз. Соның арқасында біз қазір 400 отбасыдан 200 отбасыға біз 50% азайтып отырмыз. Мен келгелі бері 2021 жылы әкім болып келдім. 2020 өткен жылы сұхбат берген кезімде 1300 үйді жалпы ауыл округі бойынша заңдастырып беріп жатырмыз деп айтқан болатын. Олар бүгінгі таңда толықтай заңдасып 90% бітіп қалды. Мемлекет актілерін алып, үйлеріне құжаттарын істеп жатыр ол кісілер. Енді тағы да биылға енді заңсыз құрылысқа келетін болсақ, заңсыз құрылыс ауыл орталығында 14 объект болатын болса, соның қазір заңсыз салынғаны, және құжаттар жоқтары толықтай өздері ешқандай сотсыз және түсіндіру жұмыстарының арқасында өздері есебінен бұзып алды. Енді 4 азаматымыз қалды. 4 азаматымыздың бұдан алдын. Енді былайша айтқанда 60-шы салынған, 70-шы, 80-шы жылы салынған ғимараттар, олар кезінде қызылсыз болмаған. Олар қызылсызға аккредитациясына бір белгі бермеген. Сондықтан олардың бүгінгі таңда қолында госактары, жаңа акт бірөмкелері, заң талаптарына сәйкес құжаттар болуына байланысты, біз оларды мемлекет тарапынан бағалап, оны ғимараттарын бағалап, ары қарай мемлекет мұқтажын алу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ал енді заңсыз салынған үйлерге келетін болсақ, мысалға, Билда да Қаралақ ауылының бас жоспарына негізделмей, және бас жоспарында Қаралақ ауылының парк, мысалға парк түсетін жерлерге, мектеп түсетін жерлерге азаматтарымыз және тұрғын үй коммуналдық меншікке, то есть әкімшілікке қарайтын жерлерге тұрғын үй салып қойған азаматтарымыз анықталды. Олардың бірқатары бүгінгі таңда енді фундамент құйған, іргетасын қалады дейміз ғой, іргетасын қалаған бойынша барып ескерту қағаздарын беріп барып тоқтаттық, и олардан сотқа бергендеріміз бар. Содан қазіргі күнде бір азаматтың сот шешімі шықты, Сайрам ауданының сотынан өзіміздің іргетасын өз есебінен заңсыз құрылысын жүргізген үшін бұзып алып тұрады. Ал ол сот шешім күшке енген жоқ, егер күшке енетін болса, сот орындаушылар тарапынан ол заңсыз, құжатсыз салынған үй іргетасы толықтай алынады. Енді туындап жатқан мәселелер де бар. Олардың енді жаңағы жасыратын түгі жоқ, жаңағы қай жерге барып саламыз біз үйді, не үшін үй салдырмай жатсыздар деген нәрселер бар. Бірақ өкінішке қарай біздің мысалға 2000 бізге бас жоспар не үшін қайта өзгертіп отырмыз. 2021 жыл бекітілген бас жоспар негізі сол кезде мемлекеттен ақша бөлініп бекітілді. Қазір де 45 миллион теңге ақша бөлініп бекітіп отыр. Енді қалаларда, аудандарда жалпы бір тұрғын үй салудан алдын әкімшілікке келіп бас жоспарға сәйкес ақылдаса отырып, қолында құжаты бар болса, соған сәйкес құрылысын жүргізу үшін рұқсат қағазын алып барып, одан кейін бастау керек. Енді бізде ауылдық жер, халықтың сана сезімі, санасы соған қалыптасып қалған, болды мына мен жерім жаңағыдай ауыл шаруашылығы мақсатты жер болса да, халық солай ойлайды, біз сол жерге мысалға жекеменшік жеріміз, біз үй салуға болады. Енді біз бас жоспарда ол жерге мысалға парк жоспарлаған боламыз, мектеп жоспарлаған боламыз, немесе басқа бір саябақ, ардегерлер саябақтарын жоспарлаған жерлерімізге тұрғын үйлер түсіп кетіп жатыр. Оның кесірінен мемлекеттің ақшасы, қыруар ақшасы босқа кетіп жатыр. Неге? Әр 2 жылда біз генплан бұзып қайта жасай беріп, ол заң талабына сәйкес келмейді. Сондықтан біз адамдарға түсіндіріп жатырмыз, барынша олар да ашу ызаларын көрсетіп жатыр, бізге наразылықтарын айтып жатыр. Біз айтып жатырмыз, сабыр сақтаңыздар, біз мына генпланды жабайық, бекітейік. Одан кейін мүмкіндік болса, енді ауылда жалпы ауыл шаруашылығы мақсатты жер өте аз, жалпы өнім өндіретін. Сондықтан біз жалпы су тартылатын болса, мысалға центрлі зонамыз су дейміз ғой, біз айтқанда жалпылама су тартылатын болса, Қаралақ ауыл округіне газ бар. Одан кейін біз уже многоэтажный көп қабатты үйлер салу жоспарлап отырмыз. Алдағы жоспарда. Енді қазір уақытта біз халық Қаралақ ауылының тұрғындары 8 мыңға жуық
азаматымыз кезекте тұр. Тұрғын үй жер телімін алуға. Енді баспана кезек бізде жоқ, ауданда бар. Жер телімін алуға кезекте тұр. Ол азаматтарымызға біз енді аудан әкімінің қаулына сәйкес жерін мемлекет мұқтажына алып, Қазақстан Республикасының жер кодексінің талаптарына сәйкес инфрақұрылым жүргізіп, одан кейін барып бере аламыз. Оған әлі бір жылдан астан уақыт керек. Өткені ол жерін мемлекет балансына алу керек, одан кейін мәслихатта қарап ол жерін мемлекет балансына алғаннан кейін ақша қарастыру керек инфрақұрылымына. Инфрақұрылым біткеннен кейін барып, одан кейін бару керек. Бұл бұрынғы заң талаптарына сәйкес бұрын қалай еді? Бұрын алады жерді, бөледі, халыққа таратады, ары қарай ол инфрақұрылым кейіннен еді. Қазір енді алдын ала инфрақұрылым заң талабына сәйкес кейін барып халыққа беру. Бізде облыс әкімі Дархан Амангелді ұлы келіп кәсіпкерлермен жиналыс өткізіп, сол мал сою алаңдары иегерлерімен бірге жиналыс өткізген болатын, есіңізде болса. Жаңағы онда қан төгу мәселесі проблема болған. Қанды әр жерге төгіп кетеді, ішек шабақты әр жерге тастап кетеді, малдың ішінен шыққан нелерін, аяқ тұяқ сырғаларын тастап кетеді дегенде, олардың бәрін бір шамалы реттеп қойдық. Қазір біздікі Убаев Жахангір деген кәсіпкеріміз именно сол қанды қайта істеу бойынша Қытай Республикасының кәсіпкерлерімен бірлесе отырып, кішігірім бір цех салып жатыр десек те болады. Бір соны салып бітіп қалды уже. Биыл енді жоспарлап отырмыз, жұмысқа түсіре аламыз ба, нақты айта алмаймын. Енді кәсіпкерін бірақ енді келесі жылдан басып түсетін болса, ол жаңағы бізде қан, ішек шабақ проблема біраз толықтай шешілді деп болсам. А бірақ та бізде 11 қазір бүгінгі таңда заңды бойына бар. Мал сою алаңы дейміз ғой, мал сою алаңы заңдысы 11. Енді заңсыз 12 тағы да бар еді, оның біраз шамалы азайттық. Өткені олар қалай заңсыз деп аталады? Олар тұрғын үй госактісі бар, өздерінің тұрып жатқан үйі. Сарай салады, сарай салғанда сол навес салады, навестің астына мал сою алаңын жасайды. Олар жаңағы белгілеу, что қандарын догор тұрмайды, жаңа апарып төгуге. Жаңа малын сояды да ол тазалықты сақтамайды. Солардың біразын облыстық газ бөліміне дейміз ғой, жалпы соған беріп, біразын штраф салдық. Біраздарын бұз жаңа толықтай өздері есебінен түсін алып тастады. Бүгінгі таңда жетеуі бар. Жетеуі жұмыс жүргізіп жатыр. Енді оларда халықтың игілігіне жұмыс жасап жатқан азаматтар. Жаңа малдарын сойып беріп жатыр, жаңа ет өнімдерін айналысып жатыр. Оларда ИП ашқан, не қылған, бірақ салықтың төлеп жатқан мен тауып жатқан табысына салық төлеп жатқан мен олардың жұмыс жасап жатқан жерлері заңға сәйкес келмейді. То есть тұрғын үйді мал сою алаңы пайдаланып жатыр. Оны енді біз заңдастырып берейік десек, ол елді мекеннің ішіндегі тұрғын үйлер аумағына мал сою алаңын заңдастыру ол заң талабына сәйкес келмейді. Сондықтан біз оларға әзіргі уақытта жаңағы жетеуіне жаңағы тағы да тексеріс жұмыстарын жүргізіп, алдағы уақытта түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Енді соларға да біз алдағы уақытта сол егерде бас жоспарымыз өзгеріп, өнеркәсіп аймақ болатын болса, олар бізге айтып жатыр, олардың ұсыныстарын тыңдадық, өткенде жинап бәрін. Олар бізден сұрап жатқан, бізге жер телімін беріңіздер дейді. Өнеркәсіп аймағы бар ма? Жер телімін беріңіздер, біз өз қаражатымыз есебіне салып, соғып шығып кетейік сол жерге. Енді кәсіпкерін белден баса бергенде дұрыс емес. Сондықтан біз кішкентайда оларға жаңағы қолдау көрсетіп жатқанымыз, жаңағы енді мақұл бір жылдай сәл санитария талаптарын, тазалық талаптарын сақтай отырып жұмыс жасаңыздар. Бірақ та ақыр мынау бас жоспар бекітілгеннен кейін жабылуға міндеттісіздер жалпы деп. Енді дұрыс айтасыз, жалпы мусорный полигон біраз реттелді, сосын мына халықтың ішіндегі күл қоқыс мәселесі де аудан әкімі Арман Саевичтің бастамасына рахмет айтқым келеді. Сол кісі қолдай отырып жаңағы аудан бойынша конкурс өткізіп, әр ауыл округке жеңімпаздарын нақтылап бекітіп берді. Қазір түфай-түфай жақсы ауыл округінің мусор жаңағы күлгі ретсіз болсын, реттік болсын, күл қоқыстардың бәрі реттеліп жатыр. Енді биылға таңғалдыратындай бір арнайы бір неміз жоқ, бірақ та енді су мәселесін биыл толықтай алып келдік. И екінші
Ширене отырып айталатын нәрсем, Қарабұлақ ауылы өкірін білесіздер, енді жарық мәселесі, трансформатор свет дейміз, освещение. Қарабұлақ ауылы өкірінде барлық трансформаторларымыз, КТБ деп аталады, тозығы жеткен. Биыл солардың бәрін қолға алып өзім. Өткен жылы 5 трансформатор қойылса, биыл 19 трансформатор КТБ қойып жатырмын. Халықты жарықпен үздіксіз қамтамасыз ету. Және де заңды түрде. Қазір халық трансформаторларын қойып алған заңсыз, жаңағы свет болмай қалады, өшіп қалады, жарылып кетеді, оны кеп ремонт жасап беретін адам өзі жоқ, ол ішкінің балансында емес. Жаңағы енді мен қазір бүгінгі таңда енді трансформаторларын қойып жатырмын. Егер не қылатын болса, толықтай бір жұмыстың аяғына жеткізетін болсам, қаза биылдыққа халқымыз светтен қиналмайды деп ойлаймын. Енді Қарабұлақ ауылы өкірігі қала статусын беруге жалпы көтерілген мәселе, ол халықпен кепті тиісті мекемелерден социальный опрос дейміз ғой, жеке-жеке сұхбат алып та біраз журналистеріміз, біраз Астанадан келген комиссияларымыз жұмыс жүргізді. Дегенмен де халықтың барлық қолдамады деп айтпаймын. Қолдаған азаматтарымыз да болды. Ол жағын жағы қала болса дұрыс, былай жаңағы университет түседі, жаңағы жан жағынан қолдау табылады, инфрақұрылым дамиды деген азаматтарымыз да болды. Жалпылама алатын болсақ, халқымыз енді ауыл шаруашылығымен айналысып жатқаннан кейін, диқаншылықпен айналысып жатқаннан кейін, ауылдық квоталардың біраз қырқылатын болғаннан кейін біздің ауылға ол нәрсе болады. Тағы алдағы бір 10 жылдан кейін, бір 5 жылдан кейін ба, сол жаңағы мен сізге айтып жатқан жаңағы агроөнеркәсіп орталығын арнайы шығарып бір жерге шығарғаннан кейін барып тұрып одан Қарабұлақтың ішін жаңағы қала статусын беруге болатын шығар. Бірақ қазіргі күнде біздің халқымызға қала статусы бергенмен ыңғайсыз ол. Қала статусын аламыз, бірақ та ол қала статусын алғанда жаңағы халықтың күнкөру деңгейі ауыл шаруашылығы, диқаншылық және шаруашылық. Ол тоқтайды деген сөз. Енді біз қазір Қарабұлақ ауыл өкірігі картошка мен сәбізбен өзінің егіншілігімен Қазақстанда бірінші десек те болады, былайша айтқанда ет өнімімен, ол енді сөз жоқ оған. Сондықтан біз егер қазіргі бізге қала статусын беретін болса, біраз шектеулер қойылады. Мысалы мал бағу жағынан шектеу қойылады, ауыл шаруашылығы мақсатты жерлер шектеу қойылады дегендей. Сондықтан біз қазіргі осы қалпымыз, осы ауылдың осыны дамып жатқаны жеткілікті деп ойлаймын. Алдағы уақытта, алдағы 5 жылдықтан кейін көруге болады оны. Мына Қарабұлақ оңтүстіктен солтүстікке көшу бойынша көш бастап тұрған ауылдардың бірі. Қазір бүгін ғана сіздердің келуінен алдын ғана солтүстікке қоныс аудару қуатты өңірлер елді дамыту драйвері бойынша Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстан қонақтар келіп кетті. Жаңағы олардың биылғы статистикалық мәліметіне сәйкес 140 отбасы биыл Павлодарға көшіп барды деп өздері мәлімет берді бізге бүгін қазір. Енді бізде көшіп бару өткен жылға қарағанда, одан алдыңғы жылға қарағанда қарқынды өсіп жатыр. Өткені Қарабұлақ ауылының тұрғындары сояқта 2000-3000 жылқысы бар Мұсақұл Әлімжан деген азаматымыз келіп сұхбат берді қазір азаматтарымызға. Ол осы өңірдің адамы, осы ауылдың адамы, сол жерге барып 2 жыл бұрын 300 жылқымен бастаған, 3 жыл бұрын деді, 200-300 жылқымен бастаған деді. Міне қазір мен жаңағы балалы немен, биемен айланысып, қазір мысалға жаңағы бидай ектім, баса қылдым, барлық ақшамды мал шаруашылыққа құйдым. Қазір 3000 жылқым бар деді, 3 жылдың ішінде. Былайша айтқанда 3000 қалған ақшамды сол мал шаруашылыққа құйдым, жаңағының бәрін 3000 жылқым бар, осыны өзім сол жақта дамытып жатырмын деді. Сол бізден барған тағы бір азаматымыз видеоролик сол жасап, осы Қарабұлақ ауылының тұрғынымын, осы келгеніме 5 жыл болды, қазір 300-ден астам малым бар, пәлен гектар жерім бар және осыға картошка егумен айналысамын, және оған азаматтарды осы өңірден алып барамын деді. Ол да енді осы жаққа көшіп барған азаматтардың бірі.
Басит канда. Бу Карабак аулугунун көчүп баруу, отбасы көчүп баруу өтө көп. Себеби да бар. Мисалы азыр бизде Карабак аулугунун тургундарына жер берүү мүмкүнчүлүгүбүз жок. Жана сурак басында айтып өтүп кеттиңиз, жанагы толуктай жооп бермедик. Жана тургун үй маселеси өтө оор. Тургун үй маселесине берүүгө бизде жер телими жок. Акимчилик балансында жер телими жок. Барлык жерлер азыр ауыл чарбасынын максатта жерлер. То есть ол жаткан пайдаланбай жаткан жер жок бизде. Барлык эгин эгилип атыр, картошка жана өз бала чагасын сол жерден асырап аткан азаматтар. Олардын жер телин алып эгер биз тургун үйгө беремиз десек, олар да келишпейт бизбен. Өткөн биз ауыл чарбасын боюнча даму техникасы бар, башкасы бар. Биз эмне үчүн беремиз тургун үй салууга? Когда биз ауыл чарбасына айланып жатканда деп. Сондуктан азыр баштапкы бир жылда биз алдагы бир жылда тургун үйгө эч кандай жер бере алмайбыз. Сондуктан мен азыр тургундарга кесип айттым, ауылдын тургундары мынан өтө ыңгайлуу багдарлама, бул жерге барганда жаңа квота, жаңа өзүңүз айткандай грант маселеси да бул жерде өтө оор. Түркістан облысынан халык тыгыз орналасқан, бір гранттың арқасында 9 азамат тіркеліп, 10 азамат тіркеліп тұрған болса, 30 азаматқа дейін тіркеліп тұрады бізде. Жалпы айтқанда, ол жақта жаңағы сұхбатта 1 азамат, 2 азамат тіркеліп тұрады грантқа деді. Ол жақта қайтарымсыз грант алуының өзі ыңғайлы. Мысалға, барған азаматтарға ақшасын беріп жатыр. Үй сатып алатын болса, 50% мемлекет төлеп жатыр. Одан кейін мал бағам деген азаматқа 50 гектар, 500 гектарға дейін жер телім беріліп жатыр. Ол ешқандай мысалға конкурссыз, конкурсқа бізде конкурс арқылы беріледі ғой мысалға. А ол жақта да мал жаю үшін қалағанша жер беріп жатыр. Соны біздің халқымыз дұрыс түсініп, Қарабақтың ауыл тұрғындары биылдың өзінде 140 отбасы сол жаққа қоныс аударды деп, мына қазір ғана Павлодар облысының сол сала мамандары келіп бізге статистикалық мәлімет берді. Қазіргі бізде дұрыс, оны қолға аламыз. Тағы да сол оңтүстіктен солтүстікке көшіру бағдарламасын мен өзім қолдаймын. Өткені біз уже Қарабақ ауыл округінде тығыз, өте тығыз орналасып қалдық. Былайша айтқанда, көршілес Көлкент ауыл округі, көршілес Арыс ауыл округі, көршілес Ақсүкент ауыл округіне былайша айтқанда үй салып жеттік. Қарабақ толды десек. Тек қана ауыл шаруашылығы мақсатта пайдаланып жатқан жеріміз ғана қалды. Енді біз қоныс аударатын болсақ, ол жақта да бір қазір ғана айтып өтті мамандар, бір қарғаны екінші Қарабұлақ 200-дей отбасы болып қалды бізде. Жалпы Қарабұлақ болмаса да Сайрам ауданының тұрғындар былайша айтқанда бәрі еңбекқор. Біздің халқымыз барса ол жақта еңбекқор халық. Жалпы Сайрам ауданының тұрғыны Түркістан облысының ол жақта мүмкіншілік көп. Қазір айтып жатыр, әйеліңіз мысалы қандай мамандығы болсын, мамандығы болмасын, техничка болса да орналастырамыз мысалға мектептерге. Мамандығыңыз болса, өзіңізді орналастырамыз. Қандай да мамандық болса керек деп. Сондықтан біз халыққа барынша түсіндіру жұмысын жүргізіп жатырмыз. Және оларға да бүгін айттым, арнайы сол жерден көшіп барған азаматтардан видеоролик түсірсеңіздер. Семейні отырған, семейні жұмыс жасап жатқан бәрін жасасаңыздар, біз халыққа соны тасасақ, жаңағы халық ортасына. Халықтың барам деген ниет білдірушілер көп. Қазір біз жиналып жасадық. Мысалы 60 мың халықтан, мысалға 50 адам, 100 адам келген шығар әрекетсе. Ол не деген сөз? Ол почти что халықтың 1% естіпейді деген сөз. Енді ол видео қазір 21-ші ғасыр, ауылдарымызда чаттар көп, басқа көп, әлеуметтік желі бар. Сіздер жағыңыздан бар, соны егер кеңінен тарататын болса, халықтың көз жететін болса, ояға барады. Неге бармасқа? Ол Қазақстан Республикасы. Ешқандай басқа ел емес, басқа мемлекет емес. Просто бұл жерде халықтың бір сондай қалыптасып қалғанда, Қарабұлақ, Қарабұлақтан басқа жерге бармай, Қарабұлақтан шығуға болмайды. А шыққан адамдар байып кетіп жатыр. Оны өздері көзімен көріп жатыр. Қазірдің өзінде сол біздің Қарабұлақтан 3 азамат тіркелді. Біз барамыз, ниет білдіріп жүрміз деп жаңағыдай. Ол бағдарлама біз өте жақсы, халқымыз дұрыс түсініп, бұдан алдыңғы жылдарға қарағанда өзі жақсы барып жатыр. Тұрғындардың арыз шағымдары жалпы айтатын болсақ, инфрақұрылымға қатысты. Инфрақұрылым мәселесіне қатысты.
газ тартылмай калган өңүрлөрүбүз бар, көчөлөрүбүз бар. Суу бармай калган өңүрлөрүбүз бар, суунун тасып ишетин. Алардан да түшүп атыр. Жалпылама айтатын болсак, көбүрөөк жалп түшүп аткан нерсе мынау мал союу алаңдарынан чыгып аткан жаңагы жагымсыз из. Санитария талаптары сакталмайды, аны сиздерден жасыратын жок. Ол казыргы дамыган заман. Электрон Facebook дейміз, әлеметтік желі дейміз, соларға шығып жатады. Бәрі халқымыз қазір көз ашық қой, көкірегі ояу, көз ашық азаматтар оны Facebook әлеметтік желілерге салып жатады. Ол нәрсе мойындаймыз бар. Сондықтан да біз жаңағы агро аймақ дайындап атқанымыз сол. Бір шетке шығаратын болсақ, жалпы ешқандай халыққа зиян тимейді. Нормал. Осы бүгінгі таңда сол мәселе бойынша 4-5 айдың өзінде 4-5 арыз түсіп қойды. Жаңа сол. Екіншіден тағы арыз түсіп жатқан нәрсе, мына елді мекен ішінде мал асырау көбейіп кетті. Мысалы, енді барлық адам мал баға бермейді ғой. Кейбір адамдар диқаншылықпен айналысады. Мал шаруашылығы соседінде бір 200-300 жылқы бар. Оның исі басқасы соседіне ұнамайды. Одан кеп жалып түседі. И инфрақұрылым бойынша жолдар. Әсіресе жолдардың жалыбы жасайды. Мына біздің көшеге асфальт басып беріңдер, тротуар істеп беріңдер, не дейді, освещение қойып беріңдер дейді. Бірақ енді Қарабалақта қазір 60%, 40% жолдарымыз жақсы, 60% жолдарымыз енді асфальт төселгенмен өте тозығы жеткен және тас көшелерден құрайды. Енді біз қазір мына бас сөз айтып өттім ғой сізге, жаңағы 9,5 миллиард теңгелік проектіміз бар, таза су бағдарламасын сәйкес. Енді қазір кейбір көшелеріміз бар, тар көшелеріміз бар. Тар көшелеріміз 4 метр, 5 метр, 6 метр әрі кетсе, оған біз 5 метр асфальт басып қоятын болсақ, қазір ертең күні суға қазамыз. Асфальт бытыш шығады. Мемлекеттің ақшасы осы кетеді деген сөз. Сондықтан ол көшелерге біз асфальт төсемей тұрмыз. Мына су бағдарламасын бітіріп алайық толықтай. Одан кейін қалалықтың барлық көшесіне төселеді асфальт. Асфальт саламыз. Бірақ су бағдарламасын бірінші жүргізіп алайық деп. Сөз соңында тұрғындарға айтарым, Қарабалақ халқы өте еңбекқор, түсінігі мол халық. Енді алдағы уақытта мен халықты сабырлыққа шақырған болатын едім. Тұрғын үй мәселесі болса да, мынау инфрақұрылым мәселесі болса да, одан кейін жаңағы ауыл шаруашылығына қатысты мәселе болса да. Себебі мына айтып отырмын, жаңағы арнайы орындарын дайындайтын болсақ, мысалға елді мекен ішінде және тұрғындар арасында мал сою алаңдары бәрі шығады сыртқа. Енді ол халқымыз, мен түсінемін, кейбіреулерге сабыр сақтамай не жатыр, оны дайындасақ бәрін шығарамыз. Одан кейін 2000-3000 бас мал бағып жатқан азаматтар да елді мекеннің ішінде. Олардың да сол өнеркәсіпке шығаратын болсақ, оларда біраз халқымыз былайша айтқанда экология жағынан таза ауа, таза неде өмір сүретін болады. Сондықтан енді жер кезегі келетін болсақ, ол да бас жоспарға қарап тұрған нәрсе. Бас жоспарын бітіретін болсақ, ары қарай қай жерге қандай жаңағы көп қабатты үйлер түсуге жоспарлаймыз, қай жерлерін алдағы уақытта бөліп беруге болады учаске азаматтарға, тұрғын үй салуға, оларын жобалаймыз. Сондықтан мен айтарым, халыққа кішкентай сабырлы сақтайтын болсақ, мына алдағы 2 жарым жыл болды әкім болғаныма, біраз свет мәселесін, бір екі жол освещение, су мәселесін, ең қомақтысы мына су мәселесін шештік деп айтуға болады. Жалпы оған аудан әкіміне, облыс әкіміне ризашылығын білдіремін және парламентте отырған жаңа депутаттарымызға, өзіміз аудан депутаттарына ризашылығын білдіремін. Солар атсалысып барып соны бітірдік. Енді сол таза су бітетін болса, ары қарай ауылымызда инфрақұрылым толықтай дамиды. Соған енді сәл сабыр сақтау керек. Жұмыс жоқ емес, бар, жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта соны бітіруге әрекет жасаймыз толықтай. Бағдарлама осымен тәмәм. Сіздермен келесі эфир уақытына дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.